ең қиын мамандық адам болу. Адам тағдырының бір бөлігі таңдаған мамандығымен ұштасып жатады. Барлық адам асқақ арман мен биік мақсатқа ие. Әр бірінің өз бағыты, арман қылған бағындырар, биігі болады. Ал биік үшін адамға оңайлықпен беріспесі анық. Өз ойында, көкейінде сөйлеген күдікті ойларды батыл іске айналдырып, жан рахатын таба білген адам нағыз майталман. Ол өз жұмысын жақсы көреді. Кітапқана мамандығын жастайынан сүйіп таңдаған. Биыл 10 жыл осы мекемеде жұмыс жасап келе жатқанына, жалпы маман ретінде оқырманмен тіл табысу, заман талабына сай жаңа технологиямен жұмыс жасау, онымен қоса адамгершілік қасиеті, мынау ұжымда жұмыс жасау, кішіпейілділігі, адамдармен тіл табысуы, қандай тапсырманы берсең де жауапкершілікпен орындауы нағыз осы заманғы кітапханашыға тән қасиет деп ойлаймын. Жалпы кітапқана қызметі қоғамда енді көп адамдар еленбей жатады. Қызметі көп сала, бірақ бұның көп адамдар елемей білмей жатады. Осы әріптесіміздің жаңағы кітапқанаға деген сүйіспеншілігі жасап жатқан жұмысы сол арқылы бұл кітапқана маманының бір үлкен беделді осы заманға бүгінгі өмірге қажет мамандық екенін байқауға болады. Яғни жаңағы жастар кітапқанаға аз келеді, жас мамандар келуі өте төмендесек те, осы әріптесімізге қарап жас мамандар бой дүзеп кітапқанаға деген жұмысқа жасауға деген қызығушылық артады деп ойлаймын. Ол аяулы жан, қалың оқырман жүрегін том-том кітаппен жаулап, әдемі күлкісімен таңғалдыра білген. Қазақ маңдайына біткен жазушылардың еңбек жолын жалғап, зымыраған заманда оқырманға кітап ұсынған маман. Осы кітапқана саласында 2013 жылдан бері қызмет атқарып келе жатырмын. Ең бірінші кітапқанаға келген сәтте ақпараттық библиографиялық қамтамасыз ету бөлімінде библиограф, оқырмандарға қызмет көрсету бөлімінде кітапханашы, кітап қорын өңдеу және толықтыру бөлімінде редактор болып қызметтер атқардым. Қазіргі таңда ақпараттық библиографиялық қамтамасыз ету бөлімінде меңгеруші болып қызмет етіп келемін. Біз кітапханамызға келетін екі облыстық, жеті аудандық және республикалық газет журналдардағы мақалаларды Вибрабис бағдарламасына енгізіп, сканерлеп, толық мәтінді деректер базасын жасақтаймыз. Сол арқылы оқырмандардың сұранысына жауап береміз. Және өлкетану бойынша жазылған мақалаларды Қазақстанның корпоративті каталогтау орталығына екі тілде үш ай сайын тұрақты түрде жіберіп отырамыз. Сонымен қатар біздер атаулы күндерге орай библиографиялық көрсеткіштер, атаулы өтілетін және еске алынатын күндер тізбегін жасақтаймыз. Біздің кітапханамызға келген әрбір оқырман өзінің жеке куәлігімен кітапхананың тіркеу бөліміне тіркеледі. Содан кейін электронды каталогтар залындағы кезекші библиографтан барып өзінің сұраныстарын сұрай алады. Жалпы ол кісіге қандай кітап керек, қандай тақырыпта, мысалы газет журналдардағы мақалалар болса да, ол қай газетте, қай номерде барлығын біз осы Вибрабис бағдарламасы арқылы шығарып береміз. Содан кейін олар екінші қатардағы оқырмандарға қызмет көрсету залына барып өзіне қажетті кітаптарды сол жерден ала алады. Кітап екі аптаға беріледі. Екі аптада оқып бітірмеген жағдайда телефон соғу арқылы немесе онлайн ұзарту арқылы бір айға дейін ұзарта алады. Біздің кітапханамыз 1920 жылы құрылды. Кітапхана 1938 жылы облыстық кітапхана болып бекітілді. 2001 жылы Қазақстан Республикасы үкіметінің мыңыншы қаулысымен 24 шілдедегі кітапханаға Ғабдосламовтың есімі берілді. Құралай бұл мамандыққа оқыс келмеген. Отбасыда көрген тәрбие мен ананың ақылы әдебиет кітап саласына ерексіз үйіріп, жан дүниесін баурап алған. Ол тірліктен шаршағанда шаң басып, қатар тізілген кітап ілігіне ұзақ қарап, жан тыныштығын алып, өз таңдауының қате болмағандығын жиі ұғады. Менің кітапқана саласына келуіме анам себепкер болды. Себебі менің анам 40 жылға жуық кітапқана саласында қызмет атқарған. Бала кезімізде менің анам кітапханашы болғандықтан үйге кітаптарды өте көп әкелетін. Әдеби кітаптарды, шығармаларды, бізге айтатын кітап оқыңдар, рухани бай боласыңдар, тіл байлықтарың дамиды деп бізге үнемі айтып отыратын. Содан бастап біз уже кітапқа қызығушылығымыз артып бастады. Кітап оқығаннан кейін адамның жан дүниесі тыныштанады. Рухани демалып қаласың кітап оқығанда. Сондықтан да мен осы кітапқана саласына келдім. Кітапқа деген қызығушылығымның арқасында осы салада жұмыс жасап атқаныма биыл 10 жыл болады. Осы салада тұрақтап қалуым менің кітапқанаға деген қызығушылығымның артқанын деп білемін.
жас болса да рухани байып, айналасындағыларға білімді үлестір, білім көкжиегінде қанатын көкке сермеген көгершін. Кеудесіндегі жалғыз мақсат кітап деген телегей теңіз, ынсапсыз байлық, ұмытылмай ұлттық құндылық биік болуы. Бұл кітапханада кітапханашылар әр түрлі адамдармен жұмыс жасайды. Үлкен, кіші, зейнеткерлер бар, балалар бар, барлығымен бірдей тіл табысып, кітапханашы ол тек кітапханашы болып қана қоймай, ол психологта бола білу керек, мұғалімде бола білу керек, ұстазда бола білу керек. Себебі біз кітапты жан-жақты түрде оқырманға таныстыруымыз керек, насихаттауымыз керек. Сол арқылы біз оқырмандарды кітапханаға тарта аламыз. Тың идеялар арқылы, рухани кездесулер, кітап авторларымен кездесулер, сонымен қатар қызықты шаралар, балаларға арналған, жасөспірімдерге, үлкендерге арналған шаралар бізде жиі өтіп тұрады. Психологиялық тренингтер де болып тұрады, сонымен қатар және қызықтысы бұл бір жағынан әртүрлі мамандық иелерімен біздер кездесу кештерін жасаймыз, оқырмандар шақырып, жалпы мамандықтың қыр-сыры туралы ақпарат береді бізге. Сол арқылы біз мысалы жастарды мамандықтарға дұрыс мамандық таңдауға шақырамыз. Ол жастық шағын кітапхана қабырғасына арнап, табандық қызмет қылып, һәм ішкі сезімдерінің қорытындысын осы жерде ортып, өмір иімдеріне төтеп берген. Біздің кітапханамызға келетін оқырмандардың жас шамасы әртүрлі, соған орай олардың сұраныстары да әртүрлі болады. Егде жастағы адамдар, үлкен адамдар көбіне олар әдеби шығармалар, романда, тарихи романдарды сүйіп оқиды. Ал жастар жағы көбінесе қазіргі таңда сұранысқа өте ие болып тұрған ол мотивациялық кітаптар, қаржылық сауаттылық, бизнеске байланысты кітаптар осы күндері сұранысқа өте ие. Сонымен қатар біздің кітапханамыз осы жылы көптеген кітаптармен толықты, соның ішінде шетел классиктерінің аудармалары қазақ тілінде басылып келді. Сонымен қатар балаларға арналған кітаптарда көптеп келді бізге аудармалар. Қазіргі таңда сұранысқа өте ие сол кітаптар. Кітапханаға жастар көп келмейді деген пікір айтылса да ол менің ойымша дұрыс емес деп ойлаймын. Себебі біздің кітапханамызға жастар өте көп келеді. Олардың сұраныстарда, біз сол кісілердің сұраныстарына орай кітаптарға тапсырыс беріледі. Мемлекеттік кітаптардан тапсырыспен оқырман сұранысына орай біздер кітаптарды алдыртып, сол арқылы оқырмандардың сұранысын орындаймыз. Сонымен қатар жалпы жастарға арналған бізде кітаптар өте көп. Бізде әртүрлі бөлімдері бар оқырмандарға. Мысалы, бізде интернет зал бар. Оқырмандар ол жерге келіп, өзіне қажетті материалдарды интернеттен тегін пайдалана алады. 100 адамға арналған оқу залы бар. Ол жерден оқырмандар өздері келіп, дипломдық жұмыстарын орындай алады. Тыныш жерде ғылыми жобаларын жасақтап, кітапханадан кітаптарды алу арқылы олар өздерінің білімдерін дамытып, жұмыстарын ары қарай жасай алады. Мен кітапхана саласына келгеніме өкінбеймін. Жақсы кітап ақылды адамның әңгімесінен бірдей дейді. Сосы сөзден ақ кітаптың қаншалықты құндылығы екенін, маңызы зор екенін білуге болады. Мен осы кітапханада жүріп өзім жан рахатын табамын. Кітапханада жүрген жалпы әдеби шығармаларды оқыған өзіме де ұнайды. Себебі ол адамның жанын тыныштандырады. Бұл жерде көптеген ақындардың, жазушылардың маңдай тер еңбектері бар, тарих толқыныстары сақталған. Бұл жердің басты ерекшелігі осы, қасиетті шаңырақ, құнды кітаптарға толы. Бұл жер маған осынысымен ұнайды, сондықтан да мен өз мамандығыммен мақтанамын. Кітап әсте қадірлі, кітап ақыл мен ойдың арайы. Әрбір бетінде білім бұлағы мен қастерлі сөздері бар үлкен байлық. Сол байлықты қоғамға теңдей бөліп беру, оқырманның жан қалауын жанарынан ұғу, нағыз майталманның қолынан келмек.